Қазақ елі эфирде әдеттегідей қайырлы таң ақпаратты сазды бағдарламасы. Бүгін 28-ші қазан келіп жеткен қасиетті жұма әр шаңыраққа берекесін, жақсылығын ала келсін. Олай болса, таңғы көңіл-күйімізді тамаша бейнебаянмен көтерейік. Арнадан алыстамаңыздар. Спортпен айналысқан адамның денсаулығы мықты, шыдамды, шымыр болады. Біздің ата-бабаларымыз тәні саудың жаны сау, немесе бірінші байлық денсаулық деп бекер айтпаған. Сондықтан келесі кезекті таңғы жаттығу айдарына береміз. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, менің атым Алла Гололобова. Бүгін сіздер үшін таңертеңгілік жаттығуды өткіземіз. Біз бастаймыз. I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'ma jump top in pockets, hola, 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 hola. Hola, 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 hola. Sola, sola, sola. Sola, sola, sola. I got your attention, spending that mula, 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 mula. I'm a chop top in pocket, sola, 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 sola. Sola, sola, sola. Sola, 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 sola. Sola, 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 sola. Sola, sola, sola.
Бізбен бірге болғандарыңызға рахмет, сіздерге жақсы күн тілейміз. Пікірсайыс белгілі ереже бойынша қарсы тараптың өз позициясын қорғап, көпшілік алдында сөйлеуі. Олар аралық қабілет пен ойлау жүйесін дамытады. Бүгін студиямызға осы пікірсайыс ойындарын өңірімізге дамытып жүрген Шын дебат клубының мықты спикерлерінің бірі Еламан Қалиескер келіп отыр. Қайырлы күн, қош келдіңіз. Қош көрдік, шақырғаныңызға үлкен рахмет. Жалпы пікірсайыс ойындары деген не? Және Шын дебат клубы қалай құрылды? Жалпы пікірсайыс ойындары ол рөлдік ойын, яғни бір тарап белгілі бір заңды қабылдаса, екінші тарап оппозиция ол тарапқа қарсы шығады. Ол білетін тақырыптарды қарар деп атайды. Яғни ол қарарларда кезілген тақырыптар қозғалады. Ол экономикалық болсын, саяси, әлеуметтік, тіпті жеке адамның өміріне байланысты бір қаралар болсын. Өте өзекті, өте қоғамды қызықтырар тақырыптар қарастырылады. Жалпы пікірсайыс ойындарында ойыншылардың зияткерлік қабілеттері, олардың ойлау еріктері, оған қатар олардың ораторлық шеберліктері сыналатын алан болып табылады. Жалпы Шын пікірсайыс клубы туралы айта кетсеңіз, қашан құрылды, құрамында қанша адам бар, қазіргі таңда студенттер тек бір салада қызмет ететін балалар ма, әлде әртүрлі бағыттардан алып жатырсыздар ма? Жалпы пікірсайыс клубымыз Шын атты. Ол бізде өткен жылдан бері ашылған болатын. Қазіргі таңда оның жалпы шарықтау шегі жүріп жатыр десе де болады. Себебі қазіргі таңда турнир қараша айында жоспарланған. Клубта жалпы 35-ке жуық адам қатысады. Қатысатын балалардың барлығы біздің университетіміздің студенттері болып табылады. Олардың мамандықтары әртүрлі, көбінесе әрине әдебиет, қазақ тіл пәндерінің мұғалімі басым, оған қатар жаратылыстану пәндерінің мұғалімдері басым, бірақ ешқандай шектеу жоқ, яғни сен медик болсаң, сен қатыса алмайсың дейтін кезіген адамдар қатыса алады. Біздің мақсатымыз барлық студенттердің зияткерлік қабілеттерін арттыру, олардың ой өрісін, ораторлық шеберліктерін, жалпы олардың бос уақыты өздеріне де тиімді болсын, университетке де тиімді болсын деген оймен осы клубымыз жұмыс істеу үстінде және де әрдайым дамып шарықтау үстінде. Жалпы өзіңіз осы пікірсайыс ойындарына қалай келдіңіз? Пікірсайыс ойындары сізді несімен қызықтырды? Жалпы пікірсайыс ойындарына қалай келгенімді айтатын болсам, өткен жылы бірінші курста студент болып келдім. Дебат ойындарына, пікірсайыс ойындарына қатысқым келді. Өкінішке орай біздің университетте ондай бір клубты таба алмадым. Бірақ пікірсайыспен қызығатын көптеген жігерлі де көздерінде оты бар студенттерді көрдім. Олар мені өте қатты шабыттандырды. Олар мені өздерімен бірге өзге қаладағы турнирлерге апарды. Сол жақтағы өзге клубтардың шарықтауын көрдім. Ол жақтағы еңбекті, ол жақтағы балалардың ойлары, жалпы еңбектерін көрдім. Өте қатты шабыттандырды. Кейіннен ойландым, неге біздің университетте, біздің жалпы Солтүстік Қазақстан өңірінде осындай қозғалыс дамымайды, неге ол дамытпасқа дедім. Сондықтан да осы жылы осы қозғалысты қолға алып,
қазіргі таңда шын пікірсайыс клубын аштым. Әрине, ең басында қиын болды, қазір де оңай емес. Бірақ қасымдағы достарым, клубта жиналған достарым, қолдау көрсететін командам, соның арқасында өте үлкен жетістіктерге жету үстіндеміз. Жалпы оған дейін де өткізілген турнирлер, оған дейін де өткізетін турнирлеріміз де, қатысатын турнирлерімізде де жалпы өзінің клубының мүшелеріне үлкен алғысымды айтам. Олардың қолдауы, олардың көмектерінің арқасында біздің клубымыз қазіргі таңда тоқтамай даму үстінде. Республикамыздың қандай өңірлерінде турнирлерде болдыңыздар, және ол аймақтар осы солтүстік Қазақстан аймағынан қалай ерекшеленді? Қандай турнирлерге барғанымыз келетін болсақ, жалпы өте көп қалаларға бардық. Ол Павлодар секілді, Қостанай, Шымкент, Астана, тіпті батыс өңірлерге де бардық. Әрине, ол жақтағы пікірсайыс қозғалысы өте үлкен даму деңгейіне жеткен. Себебі, мысалы, соң барып келген турнирде Шымкентте болды. Ол жерде Әуезов университетін Ақиқат пікірсайыс клубы өткізген болатын. Олардың жалпы құрылуына 20 жылдық орай осы турнир өтті. 20 жыл өте аз уақыт емес. Осы уақытта олар өте үлкен тәжірибе жинағанын көріп тұр. Сол тәжірибесін дамытып, үлкен бір турнир жасап, жан-жақтан қонақтар шақырып, бізге өздерінің деңгейлерін көрсетті. Яғни, о жақта қарсы алу деңгейі өте жоғары болды. Қарсы алуға тұрарлықтай, тіпті төрешілік деңгейі де жоғары болды. Сонымен қатар жалпы турнирдің өте үлкен бір деңгейде өтті. О жақта бір атмосфера, бір қатты бір жарыста емессің, бір достарың арасында жай ғана ойнап, күліп жүргендейсің. Яғни тартыс та бар, достық та бар, өте үлкен бір атмосфера. Яғни ондай клубтар, ондай атмосфералар өзге де қалаларда қалыптасқан. Мысалы, Қостанайдағы Парасат клубының қазіргі таңда 18 жылдығына орай турнир өткізіп жатыр. Сол секілді өте көп турнирлар өте үлкен бір жасқа жетіп, осындай бір деңгейін көрсетіп жатыр. Әрине, біздің клуб өте жас, осы қазіргі таңда бір жылы басталып жатыр дегендей. Бізде осындай деңгейге жету жоспарда. Біздің де Петропавл, жалпы Солтүстік Қазақстан өңірі үлкен бір пікірсайыс қозғалысы дамып, осындай оңтүстіктегідей, батыстағыдай деңгейге жетеміз деген ойдамыз. Осы сіздердің осы жалпы шын пікірсайыс клубының қазіргі таңда аяқ алысы қандай? Жалпы пікірсайыс клубымыз осы маусымда 42 айынан өзінің жұмысын бастады. Бастау барысында басында өзім бастадым. Кейіннен біраз балалар қосылып, бұл пікірсайыс қалай өтеді екен қызығып көріп, бір 10 баладан тұратын бір команда жиналды. Кейін ол командадан біз та бір дебат сенбісі атты бір іс-шара өткіздік. Осы іс-шараның барысында біздің санымыз 3 есе өсті. Осының арқасында қазіргі таңда біз көріп тұрғандарымыздай әр біз өткен іс-шара сайын, әр біздің еңбегіміз сайын бізге адамдардың, жалпы студенттердің көруі, бізді қызығуы деңгей артады, және осы қызығулары бізді өте қатты шабыттандырады. Олардың арқасында біз одан сайын еңбек істеп, қазіргі таңдағы студенттердің санын, клуб мүшелерінің санын ұлғайту үстіндеміз. Яғни біздің клуб бір орында тоқтауда емес. Әр жұма сайын жиындар өтеді. Яғни бейсенбі, сейсенбі, сенбі сайын біз жиналып, дебат ойындарын өткіземіз. Дебат ойындары тек қана студенттік балаларды арасында өтпейді. Сонымен қатар мектеп оқушылары. Мектеп оқушыларының да, яғни біздің қалада мектеп оқушыларына арналған дебат клуб бар. Біз олармен де қатысып, сөйлесіп, солмен бірге тәжірибе алмасып, солармен де ойнаймыз. Яғни біздің клуб қазіргі таңда жарғысы жасылып жатыр. Сол жарғысының бір пунктілерінде біздің мақсатымыз өңірлік дебат қозғалысының даму деп пункт бар. Яғни сол пунктқа сүйене отыра біз тек қана өзіміздің дамуымыз емес, жалпы өңірдің дамуын қолдаймыз. Жақсы. Сіз жалпы айтып жатырсыз, біздің пікірсайшыларымыз Шымкентке барып келді деп жатырсыз. Олар қалай барып келді? Және алдыда осы естуім бойынша, Солтүстік Қазақстан облысы бойынша алғаш рет ауқымды Ice Cream Cup турнир өткізілген болатын. Оған қалай қатыстыңыздар? Және алда бізде осындай республикалық турнирлер өткізіле ме? Жалпы әрине де өткізіледі. Жоспарлар өте көп. Мысалға 12-ші 13-ші аралығында бізде университетімізде турнир өткізіледі.
ол турнирдің аты тәуелсіздік тарихтың төл тартуы 4-ші кезекті турнирі. Ол турнир қазіргі таңда император секілді, шын секілді клубтардың бірлестік жобасы. Яғни ол жақтағы біздің көмек спонсорларымыз, яғни ұйымдастырушылардың бірі ол «За будущее Казахстан» атты проект. Яғни ол «За будущее Казахстан» біздің жалпы Шымкентке баруымыздың демеушісі болды. Біздің Шымкентке барғанда екі студент барды. Ол Саят, математика пәні мұғалімі, екінші курс, және Алуа, әдебиет пәні мұғалімі, бірінші курс. «За будущее Казахстан» атты жоба оларды қолдап, демеуші болып, оларды Шымкентке жіберді. Ол жақта өздерінің біліктілігін, жалпы деңгейін көрсетті. Әрине, олар бірінші курс болып, жап-жас болып, үшінші, төртінші курстарға қарсы шықты. Керемет ойын болды, қарсы алуы керемет болды. Яғни, Петропавл және Шымкент екі өте алыс қалардың арасында осындай байланыс туындады. Сол байланыс нәтижесінде біз қазіргі таңда өзіміздің қатынасымызды тоқтатқан жоқпыз. Жалпы Ice Cream Cup-қа келетін болсақ, ол бізде 42-те өтті. Ол жап-жас пікірсайысшылар үшін олардың шеберліктерін шыңдайтын алан. Ол алан әлі жыл сайын өткізеді деген ойдамын. Ол алаңда біздің студенттер де қатысты. Біздің клубтан 3 фракция, яғни 6 адам қатысты. Нәтижесінде біздің балалар финалға шығып, тіпті бір қатысушымыз үздік спикер атты кубогын алды. Біз оған өте қатты қуаныштымыз, және үлкен рахмет айтамыз. Бұл біздің клубымыздың алғаш кубогы болып табылады. Енді байқап отырғанымыздай естіп жатырмыз, пікірсайыс ойыншылар үшін өте маңызды ойындардың бірі болып табылады. Онымен қоса сіздерде көбінесе жас пікірсайысшылар болғандықтан әрине дебат ойына деген біріншіден мотивация керек. Осындай ірі турнирлерге оларды жетектеп, ары қарай апара беруіңізге тілектеспіз. Біздің студиямызға келгеніңізге алғыс білдіреміз және жүлделі орындарыңыз көп болсын. Шақырғандарыңызға рахмет. Құрметті көрермен, хабарымызды жалғастырамыз. Бүгін әлемде әжелер мен аталар күні атап өтіледі. Бұл мейрамды алғаш рет Канада тұрғындары тойлай бастаған. Бізді тамашалап отырған барша ата-әжелерімізді мерекелерімен құттықтаймыз. Қабырғада суреті сары күздің, мұңымызды көтерген бәріміздің, күз жауапты секілді сезімдерге, жалғыздыққа жауапты тағы біздің. Күз сағаты кінәлі кешіккенге, кешіккендер құрғалса несіптен де, неге сонша сарғайтып бояды екен, суретші де бұл күзге өшіккен бе. Қураса да даланың керімуіні, сары дала сағыныш түрмеді, сарғайса да түсбігін жапырағы, қайыңдары көңілді көрінеді. Таулар болса тұрғандай жалғыз ғаншылап, алданды ғой жапырақ, алданды бақ, бір ақынның жырына арқау болған, бұл күзеде жоқ шығар арман бірақ. Неге мұңлы білмедім неген сүздік, үнсіздікте жоқ екен өмірсіздік, менде бірақ суретші болғанымда күз суретін саларем көңілсіз ғап. Сусын қылар үмітін шөлдегенде, осы жерге перзент біз, сен де, мен де, барлығында сүйемін, сөйте тұра. Махаббатым ерекше ел дегенде, о дүниеге жер аудар көшірмейлі, көшірмейлі өмірден өшірмейлі, кешіремін әйтсе де елім жайлы, жаман айтқан сөзіңді кешірмеймін. Ел дегенде ар қандай, намыс қандай, тау мен тасқа соғылар қарыс маңдай, ел дегенде жығылған жалым тұрып, айбаттанып кетемін арыстандай, жата алмаймын жаманның жасығындай, жарқылдаймын найзағай жасынындай. Ондай кезде кетеді алып болып, бала қадыр ешкінің асығындай, жерім деймін ондайда елім деймін, тұрған тұстан жарт елі шегінбеймін, өзім үшін күресте жеңілсемде, елім үшін күресте жеңілмеймін. Дұшпанға да, досқа да табалатпан, сақтай көрсін жаратқан жаман аттан, батыр болып тумайсың, батыр болып кетесің елге деген махаббат.
28-ші қазан халықаралық анимация күні. Анимацияның кинодан 20 жыл бұрын пайда болғанын көп адам біле бермейді. 1892 жылы 28-ші қазанда суретші Эмиль Рейно жалтыраған пантомимдерді экранда қозғалған бейнелерді көрсетті. Кейін оларды мультфильмдер деп айта бастады. Қазір суреттерді компьютерлік анимация көмегімен жасайды. Үшті арқылы дайындалады. Бірақ көпшілік үшін мультфильм бала кезінен таныс шағын ертегі болып қала бермек. Ересек адамдардың әлі күнге дейін оларды көретіні бекер емес. Өйткені бұл ғажайыпқа сенудің ең қарапайым амалы. Бүгінгі күнге баршаңызға сәттілік тілей отырып, хабарымызды аяқтаймыз. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар. Утро всем, кто встречает новый день вместе с телеканалом «Кызылжар». В эфире информационно-развлекательная программа «Кайырлы таң». На календаре пятница, 28 октября. В студии Адилия Кушекова. Утро несет в себе энергию начала, которая будет сопровождать вас весь день. Зарядиться положительной энергией, наполниться бодростью и запустить правильную работу всего организма поможет утренняя йога. Всем доброе утро, меня зовут Дания, инструктор по йоге, и сегодня хочу вам подарить разминку, которая поможет вам не только проснуться утром, но и оздоровить ваши суставы. Давайте начнем. Садимся ровно, раскроем плечи, делаем глубокий вдох, и на выдохе опускаем подбородок и начинаем медленные круговые движения шейным отделом. Начинаем разминать первые 7 шейных позвонков. Снимаем сонное состояние с тела. Делаем спокойный вдох и выдох. Настраиваемся на оздоровление. Еще медленный круг. Почувствуйте свою тяжелую, уставшую голову. И в другую сторону. Мягкое растяжение, вытяжение здесь мышц и связок. Аккуратно еще 2. Здесь можно прикрывать глаза и наслаждаться своим вытяжением. Хорошо. И исходное положение. Поворачиваем вправо, влево. Чувствуем мягкую скрутку. Еще 2. Дыхание ровное. И 1. Исходное положение. Опускаем голову вниз. И теперь тяжелая голова перекатывается на правое плечо, на левое. И мы чувствуем всю заднюю поверхность шеи. Возможно, у кого-то будет здесь болевые ощущения, мышечный тонус, который приводит к головным болям. И мы плавно растягиваем. Еще 2. И 1. Вернулись. Переходим к плечевым суставам. Плечи вверх, раскрываем и назад. Делаем глубокий вдох. Наша грудная клетка здесь раскрывается, и нам удобно дышать еще глубже. И еще 4. 3. Здесь мы должны почувствовать, как лопатки сводятся и опускаются. 2. И 1. Выровнялись. Вытягиваем руки, делаем чашу. Большие пальцы смотрят назад. И мы раскрываем локти. Почувствуем здесь, как растягиваются грудные мышцы. Делаем вдох. И на выдохе закрываемся, округляем спину, соединяем локти. Снова вдох. Мы раскрываемся. И на выдохе закрываемся.
прорабатываем здесь верхнюю часть спины. Здесь мы углубляем наше дыхание и уже учим свое тело дышать глубоко. Прорабатываем еще 4. Хорошо раскрываемся. 3. Красивая осанка. Мы уже здесь закладываем в этом упражнении растяжение. И еще глубокий вдох. Остались здесь сильные руки. Тянем-тянем назад. Держим. И поворачиваемся влево. Поворачиваемся вправо. Мягкая скрутка грудного отдела. Здесь вы почувствуете, что этот отдел неподвижный, такой тяжелый. И его трудно хорошенько скрутить. Поэтому даем ему мобильность. И еще 2. Аккуратно по ощущениям. И 1. Держим. И здесь мы можем укрепить сейчас верхнюю часть спины. Мы будем еще пружинить. То есть сводим лопатки и еще больше раскрываем плечи. 3, 2, 1. Держим, держим. Руки устали, опускаем. Руку одну вверх, вниз. И мы начинаем раскрывать. Руку делаем круговые движения. Здесь мы прорабатываем плечевой сустав. Профилактика артрита, артроза. Наша задача здесь плечевую сумку хорошенько проработать. Кровоснабжаем. Здесь можно сделать комфортных 10 кругов. И еще 2. И выдох. Опускаем. Прорабатываем вторую сторону. Старайтесь плечо дальше-дальше отодвигать. Смотрим в потолок, и можно еще больше раскрываться. И еще 2. И 1. Опускаем руки. И можно завершить работу на верхнюю часть спины круговыми движениями. Здесь также у нас работает грудной отдел. И мы стараемся его в сторону, вверх, в сторону, назад двигать. Глубокий вдох и глубокий выдох. Прорабатываем. Здесь вы почувствуете, как каждый позвонок начинает свое движение. И в другую сторону. Как можно дальше. Почувствуйте, как просыпается спина. И еще 2. И 1. И наше завершающее упражнение на суставы нижних конечностей. То есть мы сейчас проработаем тазобедренные суставы и коленные суставы. Есть 2 очень полезных упражнения. Сейчас я вам покажу. Мы вытягиваем ноги, можем сесть вдоль коврика. Мы идем седалищными буграми вперед и назад. Тем самым мы массажируем седалищные пучки, да, нашего нерва и максимально расслабляем здесь суставы. Очень полезное упражнение. И второе упражнение. После этого мы разработаем коленные суставы. Для этого мы встаем на колени и также просто идем по коврику вперед и назад. Особенно с возрастом, когда теряется гибкость, кровоснабжение, очень полезно походить в таком движении вперед и назад. Хорошо? Проработайте так примерно 5-7 минут. И постарайтесь, чтобы каждый день такая легкая зарядка была в вашей жизни. С вами была Дания. Спасибо вам за внимание и хорошего вам дня. Конфликт отцов и детей мы можем наблюдать на протяжении веков. Его причиной являются разные взгляды на жизнь старшего и младшего поколения. Участие специалиста – залог профессионального вмешательства, которое улучшит положение в семье. Одна из наиболее частых проблем, с которыми обращаются к нам в центр, это детско-родительские отношения. Ну, обращаются взрослые по проблемам взаимоотношений со своими детьми. И, наверное, одна из самых таких важных тем, которые их волнует, это как сделать своего ребенка счастливым. Вот. Но когда начинаешь
в ответ на этот вопрос задавать встречный вопрос. Расскажите, пожалуйста, о себе, как вы живете. И, ну, если вы хотите так сильно хотите сделать вашего ребенка счастливым, а скажите, пожалуйста, насколько вы счастливы. И вот часто слышишь такое, что «А зачем тут я? Я-то пришел узнать, как мне сделать ребенка счастливым, зачем вы про меня спрашиваете?» Вот, как бы себя так отставляя на второй план. Но все-таки, когда повторно обращаешь на это внимание, вы все-таки расскажите, как, чем наполнена ваша жизнь, и как вы ее проживаете, насколько вы счастливы сами. И здесь получается такая не всегда приятная, радостная картинка. Но бывает иногда печальной о том, что родитель сам, ну, не всегда счастлив, он бежит в потоке жизни, старается заработать деньги, а про свое счастье забывает. Но при этом хочет, чтобы был счастлив его ребенок. Так вот, здесь действует одна очень самая простая формула, получается. Хочешь, чтобы был счастлив твой ребенок, прежде всего, обрати внимание на себя и будь счастлив сам. Конечно же, это поле для исследования родителям самого себя, но своей какой-то жизненной ситуации, своего сценария, почему так происходит у него. Но только у самых счастливых родителей счастливы дети. Часто, наверное, люди задают такой вопрос, откуда у нас все проблемы? Ну, там, неврозы и так далее, откуда мы вообще... Ну, человек становится невротичным, приобретает те или иные формы зависимого поведения и так далее. Вот так, все мы родом из детства. И в детстве, конечно, у нас тот фундамент, на котором мы стоим, это наши родители, это наши взаимоотношения, которые у нас были в детстве с родителями. Даже если взрослый человек пришел поисследовать какую-то свою тему, возможно, даже не связанную с детско-родительскими отношениями, все равно так или иначе, ну, можно сказать так, что когда-то придется этого коснуться. Если даже об этом и говорить не хочется, но все равно эта тема выйдет. И здесь хочется сказать о таком важном моменте, как послание или родительские установки, или родительские послания, которые родители волей-неволей дают своим детям. Ну, допустим, психика ребенка, она настолько пластична и настолько, скажем так, в какой-то степени прямолинейна. То есть ребенок воспринимает мир очень прямо, то есть как есть. Допустим, если родитель при какой-то конфликтной ситуации говорит ребенку, что такие слова, к примеру, как «Я из-за тебя очень много страдала», «Я из-за тебя отказалась от учебы», к примеру, и это ругает, ребенок не слушается, Я из-за тебя бросил институт. Часто такое говорят, я такое часто слышал от своих клиентов. То как бы ребенком-то это воспринимается совсем по-другому. То есть мама-то хочет сказать то, что она любила ребенка своего и пошла на жертвы на определенные ради того, чтобы он жил и был счастлив. Ребенок воспринимает это по-другому. Это как некоторое такое послание. Ты виноват в том, что родился. Поэтому не живи. Вот. Да, это остается внутри и может идти годами. Что же делать здесь в такой ситуации? Позитивные родительские послания, то есть, которые говорят о том, что ты имеешь право быть тем, кто ты есть, даже если ты совершил это. То есть позитивные от слова «позитив». То есть мы не обвиняем, мы даем понять ребенку, что он, если он маленький, то что он ребенок. Ну, то есть... По-другому все совсем строится. Строится более на позитивной нотке. Ты имеешь право жить, ты имеешь право быть, ты имеешь право быть тем, кто ты есть. Я люблю тебя таким, какой ты есть. И несмотря на то, как ты, что ты делаешь. Доброе утро всем, кто к нам присоединился. Доказано, музыка может снимать стресс и повышать иммунитет, поднимать силу духа и вдохновить на творчество. А сейчас пришло время узнать, что интересного произошло в областном центре. В праздничные дни в Петропавловске проходил международный фестиваль ремесленников. Мастера из Казахстана, России, Таджикистана и Кыргызстана привезли изделия ручной работы в различных техниках. Наша съемочная группа побывала на открытии фестиваля. Я прям вам могу небольшой мастер-класс преподать. То есть просто дуйте язычком, потом пальчиками.
потом все вместе. Надежда Еремеева – мастерица из Кургана. В Казахстане женщина впервые. До этого момента участвовала в фестивалях, конкурсах ремесленников, но в пределах России. Здесь представлена роспись Урала-Сибирска. Уникальность этой росписи в том, что на кисточку берутся сразу два цвета. Вот здесь вот можно посмотреть, то есть, допустим, желтый, зеленый или там красный, желтый, и сразу же махом, так еще роспись называется маховая, то есть одним махом выполняется цветок или листик. Вот, и второе мое направление – это керамика. То есть свистульки делаю я с нуля. Я сама заготавливаю глину, сама леплю и сама раскрашиваю. В марте в Петропавловске проходил республиканский фестиваль ремесленников. В этот раз организаторы пригласили мастеров из других стран. На этом фестивале присутствуют 24 мастера из Кыргызстана, Таджикистана, из Ямало-Ненецкого автономного округа, город Салехард, а также областей Российской Федерации Курганской, Тюменской и Омской. А также участвуют мастера нашей республики из городов Алматы, Караганда, Кокшетау. Ну и, конечно же, мы приветствуем участие наших мастеров, североказахстанцев. Официальная часть открытия фестиваля состоялась под сводами торгового центра города. Участников приветствовали представители управления культуры. Ремесленники из Кыргызстана преподнесли в дар областному музею пояс из металла и кожи. Фигуру из дерева подарили мастера из Салехарда. Торжественная часть продолжилась концертной программой. Изделия с камнями на ярмарке представили мастера из Таджикистана. Очень красиво, очень интересное мероприятие. Мы предоставляем камни самоцветную продукцию. Это изделия наших мастеров, наше производство. Все натуральные камни, все самоцветы из таджикских гор. И пользуясь случаем, хочу поздравить братский казахский народ с Днем Республики. Украшения из серебра и цветного металла привез на фестиваль мастер из Алматы Раскильда Мусаев. Мужчина уже 45 лет выполняет изделия в национальном колорите. Я уже приезжал в Петропавловск на республиканский фестиваль. Очень нравятся такие мероприятия. Я учился на ювелира. Сегодня мое дело продолжают мои дети. В рамках фестиваля гости посетили достопримечательности Петропавловска. Также прошли творческие встречи и мастер-классы. Наш эфир заканчивается. Мне остается попрощаться с вами, пожелать прекрасного настроения и отличных выходных. Не переключайте телеканал «Кызылжар». Впереди много интересного.